Сіздермен байланыста Асқар. Мен бүгін сіздерге 2018 жылы шыққан «Любовь с взломом» деген фильм жайлы айтатын боламын. Гарри өзінің інісімен үйлерге ұрлыққа түседі. Олар әбден профи болып алған. Үй иесі кеткенде олар бірден жұмысқа кіріседі. Олар үйдің аз нәрсесін алып, тіпті балалар бөлмесіне ақша салып кетеді. Және Гарридің әдеті тонаған үйдің әжетханасына дәрет сындырып кететін еді. Бір күні інісі Крис Гарриға «Мен енді жұмыс таптым, бұлай үнемі жүре алмаймын, қыз тауып үйленем, адам болуым керек» деп айтады. Гарри оған таңғалып, ертең інісі қайта ойланар дейді. Гарри қызымен айырылысады, себебі қызының сұрағына жауап бере алмаған еді. Оның сұрағы «Мені жақсы көресің ба?» деген еді. Гарри оған үнсіз жауапсыз болған. Таң ата Гарри мен Крис тағы бір ұрлығына шығады. Крис пен Гарри үй иелерін аңдып тұрып кеткесін ұрлыққа түседі. Гарри Крисқа өмір жайлы үйретіп, нағыз бостандық осы рахат өмір дейді. Бірақ Крис бұл менің соңғы ісім деп шешім қабылдаған болатын. Гарри әдеттегідей дәретін сындырып жатқанда, Крис үй ішін ақтарып жатқанда, олардың үстілерінен үй иесі келіп қалып, оны ұрып, екеуі де қашып кетеді. Осындай адреналинді өмірі Гарриға қатты ұнайтын. Ал Криске осы болған жайт оны одан сайын ұрлықты қою керек екеніне көз жеткізді. Келесі күні Гарри тағы жұмысына шығады. Бұл кезде ол жалғыз. Ол үй иесінің есік құпиясын біліп алған еді. Көлігін жүктеуге дайындап, қолға түскен барлық бағалы заттарды салады. Әрине, әдеті бойынша әжетханаға дәрет сындырып жатқанда, әжетханада жатқан қызға көзі түсіп, аң-таң болып, «Мен тонаушымын» дейді. Сонда қыз есікті сыртынан жап, «Маған бәрібір» дейді. Ол қыздың өлгісі келіп жатқанын ішіп қойған дәрі қорабынан біледі. Гарри ол дәрінің еш әсері жоқ, «Сен мына дәріні іш» деп басқа дәріні ұсынып, есікті жауып кетіп қалады. Жол жүре Гарридің намысы оянып, қызға оралып, оның ішкенін қайтарғызып, ұйықтатып демалдырады. Содан кейін сол үйде біраз қалады. Кешке оянған Дейзи есімді қыз Гарри неге осындай кетпей жүр деп ойлайды. Гарри оған «Мен кетпеймін, кетсем тағы өзіңе қосыласың» дейді. Гарри Дейзидің көңілін аулағысы келіп неше түрлі сөздерді айтады. Дейзи оған жауап қатпайды. Тіпті оны үстел басынан тамақ дайындап кешкі тамаққа шақырады. Бұл Дейзидің жігітінің үйі. Олар үйленеміз деп тұрып үйленбей қалған екен. Дейзи сыртта жігітімен ашулы түрде телефонмен дауыс арқылы хат жазысып жатады. Содан кейін Дейзи Гарримен біраз әңгімелеседі. Тіпті бір-біріне күлімсіреп, сөйлеп қалжыңдасады. Бірнеше уақыт өткен соң Гарридің жанында иығына басын қойып, қыз ұйықтап қалады. Таң атқасын Дейзи ұйқысынан оянып, «Қайта өлемін, бәрібір мені тоқтата алмайсың» дейді. Екеуі біраз сөзге келе алмай жатады. Гарри өзі де түсінбейді, неге мені осылай кетпей жүрмін, мен оны тіпті танымаймын да ғой деп ойлана береді. Содан кейін қызға «Жарайды, мен қоямын, бірақ бір шартым бар. Мен саған мейрамханадағыдай тамақ әзірлеп беремін, ал сен әдемі киініп келесің» дейді. Үйде азық-түлік жоқ. Болғандықтан Гарри мен Дейзи жігітінің мотоцикліне мініп, дүкенге барып қайтады. Жолда Дейзидің таныстары көріп, «Кіммен жүр» деп ойланады. Дүкеннен келіп Гарри тамаққа кіріседі, ал Дейзи көйлек іздей бастайды. Гарри інісіне қоңырау шалып, «Осы өмірің ұнаса жарайды» дейді. Дейзи әдемі көйлекті киіп келеді. Гарри жарасымды смокингте болады. Екеуі үстел басында отырып әңгімелеседі. Қыздан «Неге өлгің келеді» десе, ол «Өмірінің еш мәні жоқ, ешқандай бақытты емеспін» деп күрсінеді. Сосын олар мас емес болса да, балаша ойнап, көңілдерін көтереді. Гарри Дейзиді алып, бассейнге құлайды. Екеуі еріндесейін деп жатқанда, сол сәтте есіктің қоңырауын біреу басады. Ол полиция екен. Олар бар болғаны музыка дауысына мазасызданған көршілердің шағымымен келіп тұрған екен. Дейзи «Бұл менің жұбайым, екеуміз көңіл көтеріп жатқан едік» деп айтады. Жас жұбайларды түсінген полициялар
сәттілік деп кетіп қалады. Содан кейін Дейзи Гарриға енді кет, мені мазалама, шартыңды орындадым дейді. Екеуі ұрысып дауласады. Ақыр соңында Гарри кетші деп көлікке отырып кетейін деп жатқанда, алдына Дейзи шығып, қайда кетіп бара жатсың деп айқайлайды. Қызға кетті, былай тұр деп тастап кетіп қалады. Жол бойы қайта оралғысы келсе де, ашуынан ары баса алмай қайта оралып, үйге кіргенде бәрі кеш болады. Дейзи бассейнге секіріп, өзіне қол жұмсапты. Оны судан алып шығып, оған алғашқы көмекті жасап, оны сақтап қалады. Дейзи, сенің құтқаратыныңды білдім деп айтады. Гарри оны орнына жатқызып кетпекші болғанда, қыз оның қасында болшы деп айтады. Екеуі бірге ұйықтап жатқанда ұйқысы қашқан Дейзи Гарриді оятып, екеуі төменде билейді. Сол жерде екеуі еріндесіп, таң атқанға дейін қалағандарын жасайды. Таң ата салысымен өзіне риза болған Гарри кофе дайындап жатқанда, үстіне жігіті жаңа қызымен келіп, Дейзидің есі ауысқан дейді. Оны Гарри қорғаштайды. Дейзи бұрынғы жігіті Питке барлығын бетіне айтып, жақын құрбысымен көзіне шөп салғанын айтып тастайды. Гарри телефонды сындырып, Дейзиді үйіне алып кетеді. Үйіне келсе, оның үйін қиратып тонап кетіпті. Гарри оған қиналмады. Енді оның Дейзи деген қызы бар. Бұл кино, мұнда бәрі оңай. Нағыз өмірде қалай болатынын сіздер жақсы білесіздер. Сіздермен бірге болған Асқар. Арнаға жазылып, арнадағы басқа видеоларды тамашалаңыздар. Арнаға жазылып, лайк басып, бөлісіп кетіңіздер. Сау болыңыздар.